Бүгінгі қарттар кешегі еңбеккерлер қоғамның дамуына кезінде саналы ғұмырын сарп еткен сан жылдар еңбек өтілін арнаған азаматтар. Болмыс қайрат пен жігерге толы күш қуаты мол кезде жастық шағын еліміздің гүлденуі мен өркендеп дамуына арнап маңдай терін төккен жандар. Қазірдің өзінде қартайса да қайраты қайырпаған белсенді қарттар көп. Олар көп келгі. У чёрного моря явившийся мне. Әуезді әнді әуелеткен Марат Данияров қазір 85 жаста. 42 айында 60 метрге жүгіруден спартакиадада бірінші орын иеленген. Қария мұнымен тоқтамаймын дейді. Алдағы жарыстардан да жоғары көрсеткішке жетуге ниетті екенінде жасырмады. Уже не могу не заниматься. Мен барлық ғұмырымды спортқа арнаған жамын. Бір сәтке де тастаған емеспін. Тіпті қазір 80-нің зеңгірінен ассам да жаттығып жүремін. Себебі жаттықпасам өзімді жаман сезінемін. Жастарды спортқа жақын болуға шақырамын. Ұзақ әрі сау өмір сүрудің құпиясы салауатты өмір салтын ұстану. Әсіресе өскелең ұрпаққа баса айтқым келеді. Спортпен дос болыңдар. Үзбей жаттығып тұрыңдар. Кәсіби болмаса да үй жағдайында шұғылдануға болады. Түсірілім барысында зенет жасындағы спортшылардың жаттығу сәтіне куә болдық. Барлығы тың денсаулығы мығым. Көбі қартайған шағының өзінде әрбір игілікті істердің бастауына қол ұшын беріп, қолдау көрсетіп жүргендер. Көбістің басы қасында болып, ақыл кеңесімен бөлісуде. Сондай ерекше жанның бірі Мұхамедолла Ағзамов. Спортпен айналысқаныма биыл 42 айында 56 жыл болды. Өзім енді көп дүркін әлем чемпионы болдым армрестлингтен. 11 мәрте жүлдегер болдым, одан бөлек әлем чемпионаттарында 20 шақты мәрте Азия чемпионы болдым армрестлингтен. Енді Қазақстанда бір көтеруден де, қол күресінен де көп дүркін чемпион болдым. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберімін. Иә, қартайса да қайраты қайтпаған белсенді қарттарымыздың өскелең ұрпаққа үлгі болары сөзсіз. Саяжар Асқыз Александр Каримов, Алтай ақпарат.